Алдағы 2-3 жылдың көлемінде Шымкент шаһарында 10 мыңға жуық ақылды әрі ақылы автотұрақ пайда болады. Бүгіннің өзінде оның 20-сының жайы реттеліп тестілеуден өтуде. Автокөлік жүргізушілер үшін автотұрақтың құны қанша? Төлем қалай жүргізіледі? Әріптесін толығырақ тарқатып береді. Үшінші мегаполисте орта есеппен 350 мыңның төңірегінде автокөлік бар көрінеді. Тиісінше көлік тізгіндегендер күннің біраз бөлігін кептелісте өткізеді. Мәселе алдағы 2-3 жылдың ішінде оң шешімін таппақ. Жағдайдың түйіні ақылы әрі ақылды автотұрақтарды салумен тарқайды, дейді мамандар. Қазірде мұндай автотұрақтар қаламыздың орталық көшелерінде пайда болып үлгерді. Әзірге тестілеу жүргізіліп жатқандығын есіңізге саламыз. Кунаева, Туркестанская. Біз бұл бастаманы Европада үздік деп саналған Минскінің тәжірибесінен алып отырмыз. Астана, Алматы қалаларындағы автотұрақтарға ұқсамайды. Бүгінде қала орталығындағы Кунаев, Туркестан, Момышұлы, Иляев, Тәукехан жиі кептеліс туындайтын көшелерді тестілеуден өткізіп жатырмыз. Біздің Минскідегі серіктестеріміз қалаға арнайы келіп, жолдың кеңдігін, ұзындығын, көліктердің жүру жылдамдығын, бағдаршамдардың жұмысын толық зерделеді. Енді ақылы автотұрақтар тестілеуде тиімділігін дәлелдесе, қозғалыс кептелісін 30%-ға дейін кеміте аламыз. Алдағы 2 жылдың ішінде Шымкент шаһарымызда дәл осындай ақылы автотұрақтың 10 мыңға жуығы болады деп күтілуде. Ешқандай да қорқудың қажеті жоқ, мұнда барлығы да жеңілдетілген түрде ойластырылған. Мәселен, автотұраққа тоқтайсыз, телефоныңызды ала қоясыз, сонымен әрі қарай 220 номеріне автокөлігіңіздің мемлекеттік тіркеу номерінің тек қана сандарын жібере қоясыз. Әрі қарай генератор автоматты түрде сіздің балансыңыздан 100 теңгені шешіп алатын болады. Ал ұялы телефоныңыз болмаған жағдайда Ернұр Пресс дүңгіршектерінен түбіртек алу жағдайы қарастырылған. Автотұрақтың құны әзірге 100 теңге деп белгіленді. Және бұрынғыдай емес, бұл автотұрақтарды арнайы инспекторлар қадағалайтын болады. Ақысын төлеуді ұмытсаңыз, алдымен ескерту берілмек. 100 теңге нормально будет плата за стоянку. Если будет стоянка здесь, нормально будет чистота. Люди будут ставить, потому что здесь базар рядом, будут ставить. 100 теңге болады, нормально. Жоба басшыларының айтуынша негізгі мақсат қала қамбасын байыту емес, қозғалыс қиындығын жою екен. Қасым Хабибуллаұлы, Антон Семенов, Қабылбек Мұратұлы, Нар-Ньюс.